Енді үшінші сұраққа келейік. Бұл жерде үшінші сұрақ домен деген не деген сұрақ болып тұр. Яғни тағы да Википедияға сілтеме жасайық, сосын ары қарай жылжимыз. Бұл жерде енді ағылшын тіліндегі ұсынылған Википедияның домен атауы деген анықтаманы қарасаңыздар. Кішкене бұл жерді мен қарадым. Жаңа термин, технологиялық терминдерге толы, кішкене күрделі екен. Сондықтан мен қарапайым тілмен сіздерге түсіндіруге тырысамын, мысалдар келтіре отырып. Домен атауы дегеніміз, ол қарапайым тілмен айтқанда сіздің сайтыңыздың интернет әлеміндегі атауы. Яғни ең қарапайым, мысалы, raingold.kz немесе allitalmaty.kz сайтынан ашып қарайық. Енді өздеріңіз қарасаңыздар, бұл жерде allitalmaty сайты, яғни бұл домен атауы, яғни сайттың атауы. Енді бұл жерде және де мынандай сілтемелер келтірілген, мысалы, бүкіл әлемдегі осы домендік атауды басқару жүйесі, ол Domain Name System, яғни DNS жүйесі басқаратын деп отыр. Және де мына жерде бір қызық сурет тұр. Осы сурет мені қызықтырып отыр. Осы суреттің негізінде сіздерге қазір түсіндіруге тырысамын. Яғни, бұл суретке назар аударып қарайтын болсақ, біздің көретініміз, яғни, мына жерде wikipedia.org сайтына сілтеме жасалынған, яғни қалай жұмыс жасауы және қалай домен атауына сұрақтар қалай шешілетіні туралы мысал келтірілген екен. Кез келген сайтты алсаңыз, оның жалпы осы сайттың доменнің атауының соңында нүкте бар деп елестетуге болады. Себебі осы нүкте бүкіл домендік жүйенің түп тамыры болып есептелінеді. Яғни ru.wikipedia.org сайты оның түбінде, оның артында яғни нүкте бар. Мысалы, жаңағы біз ашқан сайттың өзі де, мысалы, allit, raingold немесе allit сайтының кез келген сайттың түбінде оның да артына нүкте тіркелген, алайда ол браузерде немесе басқа жерлерде жазылмайды және көрсетілмейді. Бірақ барлығы сілтеме жасалғанда осы домен атауын реттеу DNS жүйесінің негізіне осы жерден сілтемеден басталынады. Енді бұл түп тамыр болғандықтан енді екінші деңгейдегі, яғни екінші деңгейдегі емес, екінші қатардағы, бірақ бірінші деңгейдегі домен атаулары, яғни олар com, org, net немесе басқалай кете береді, мысалы kz немесе ru сол сияқты, олар бірінші деңгейдегі домен болып есептелінеді. Яғни kz ол өздеріңіз байқағандай, яғни бұл осы біздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік, яғни аумақтық орналасуына байланысты осылай белгіленген. Яғни менің айтайын деп отырғаным, мына жерде мысалы сіз веб-сайтқа Алматы allitalmaty.kz деп терсеңіз, сіздің бірінші жіберген сұрағыңыз ол осы нүкте, яғни түп тамыры домен DNS Domain Name System жүйесіне түседі сұрағыңыз. Одан кейін екінші қатары қаралады, яғни бұл қай аймақта және аумағына байланысты орналастырылғаны тексерілінеді. Яғни kz бұл жерде Қазақстан Республикасының аумағындағы сайт екенін белгілеп отыр. Мысалы com ол мемлекет аралық болып есептелінеді. org бұл организациялар, яғни әртүрлі деңгейдегі организация, мысалы Википедия сол организациялардың бірі. Сондай ақ net, басқа да мын жерде ru, tv немесе fm сияқты сайттар солай кете береді. Енді kz-тен ары қарай өздеріңіз қарап отырсаңыздар, кезетте мысалы allit Алматы деген ол бір ғана компания, бір ғана домен есімі. Яғни бұл сайттың адресі, былайша айтқанда, еш жерде жоқ, еш әлемде кездеспейтін, тек қана осы уникалды адрес болып есептелінеді. Енді жалпы бұл доменнің атауы екені түсінікті. Енді ары қарай суретті талқылайтын болсақ, бұл жерде мынау Википедия деп отырғаны екінші қатарлы домен есімі болады. Содан соң ru ол әшейін бұл сайттың орыс тілінде екенін көрсетіп отыр. Бұның барлығы мысал ретінде мына жерде көрсетіліп тұр. Яғни ru.wikipedia.org. Міне, орысша сайтқа сілтеме жасайды, Википедияның орысша сайтына. Одан соң сіздер өздеріңіз қарасаңыздар, мына жерде мынандай қызық мәлімет берілген екен, яғни топ-левел домен дейді, яғни топ
level domain деп отырғандары ол жоғарғы деңгейлі домен, яғни олар мынандай деп мысал келтірілген com.info, edu.org және де басқа мемлекеттік кодтар негізінде жасалған сайттар, яғни ол мысалы жаңа айтып өткенде kz сайты өзіміздің қазақстандық, яғни көрініп тұрған. Сондай-ақ мын жерде сіздер байқасаңыздар, бұл жерде қарап отсаңыздар бірнеше қосымша символдар мен әріптер, яғни сөздер пайда болған, оған анықтама бере кететін болсақ, мысалы бұл жерде көрініп тұрған https, яғни https, яғни бұл hypertext transfer protocol, яғни гипертексті тасымалдау хаттамасы, осы негізде жасалған, яғни бүкіл әлемдік сайттар осы протоколдың негізінде жұмыс жасайды. Ал мындағы yes S мәліметі ол осы сайттың security, яғни қауіпсіз екенін, яғни бір белгілі бір түр сертификатпен жұмыс жасайтын көрсетеді. Енді 3W дегені ол World Wide Web, яғни бүкіл әлемдік торап десек болады. Сол жаңағы бүкіл әлемдік сайттардың жиынтығы, осы торабы осы 3W-ді құрайтын белгілі. Енді Википедия ол жеке организация ретінде өзі осы әлемге танымал, ашық кітапхана, онлайн электрондық кітапхана десек болады. Енді тағы да түсіндіре кететін жайттар ол не деп қарастыратын болсақ, енді слайдты ашып қарайын қазір мысалы. Енді сіздерге доменді қалай таңдаймыз, қай жерден таңдаймыз, ол қалай сатып алынады деген сұрақтарға келсеңіздер, мен өзім тіркеген, осы сайттарда тіркеген біздегі осы домендік атты тіркеуге рұқсат беретін компаниямен таныстырайын. Ол мысалы PS, яғни PS интернет компаниясы. Міне, егер де осы сайттың адресін теріп қарасаңыздар, осы алғашқы бетіне түсесіздер. Мұнда қарасаңыздар, домен, хостинг және басқа да қызметтерін ұсынып отыр. Соның ішінде бірінші доменді қарастырайық, яғни біз домен тіркеу мәселесін қарастырайық. Бұл жерде қарасаңыздар, домен тіркеу мәселесі бірінші болып тұр. Осыны басып, ары қарай тағы да мысал ретінде көрсетіп, сіздерге түсінікті болу үшін ары қарай толық түсіндіруге кірсек. Енді қарасаңыздар, сізге осы жерде ол өзіңізге сайттың атын таңдауға мүмкіндік беріп тұр. Енді әрине сіз өзіңіздің көрсететін қызметіңізге және ұсынатын тауарыңызға байланысты компанияның атын немесе өзіңізге кез келген ұнайтын атты өзіңіздің интернет сайтыңыздың есімі ретінде таңдап алсаңыз болады. Енді мысалы Google сайтының com, яғни google.com немесе kz сайтын бір жай қарап көрейік, не үшін екенін қазір түсіндірем. Мысалы Google-ды жай тексеріп көрейік. Бұл жерде қарасаңыздар, google.kz бұл әрине домен бос емес, яғни атақ әлемге әйгілі Google сайты осы kz сайт, яғни google.kz сайтында өздеріне алған десек болады, сатып алған. Енді google.com ол мүлдем, иә, шынын айтқанда бүкіл әлемдік сайт, сондықтан бұндай сайт енді сіз Google деп термейтініңіз анық. Енді бұл жерге өзіңізге ұнайтын мысалы кез келген компанияның атын жазасыз өзіңізге. Енді мен қазір my company деп тексеріп көрейін. Яғни my company деп егер тексерсе, қарасаңыздар, мысалы сізге мын жерде өзіңіздің компанияңыздың атауы немесе өзіңіз қалаған кез келген, яғни интернеттегі сайтыңыздың атауын бересіз мын жерде. Сосын .kz немесе .com осы домендік атаудың, яғни аймақтық зоналық домендерді бөлу нұсқауына байланысты сіз өзіңіздің сайтыңызды бір белгілі бір аумаққа орналастыра аласыз. Енді com-ды таңдауға болады, org, net немесе ru, kz. Енді Ресей Федерациясында жұмыс жасайтын болсаңыз, онда ру-ды таңдауға болады. Енді біз бүгін осы қазақстандық, яғни өзіміздің отанымыздағы сайтты тіркеуді қарастырып отырғандықтан, мысалы kz сайтын қарастырайық. Енді тексеріп қарайсыздар, міне көріп отқандарыңыздай, сіздің мысалы mycompany.kz сайты ол мысалы бос екен. Енді ары қарай тіркеу үшін айтқанда қарапайым, былай түсіндіруді қажет етпейді деп ойлаймын. Енді бұл жерде көрсетіп отқан мынау төлемақы ол жылдық төлемақы болып саналады, яғни сіз осы домендік атты бүкіл әлем, яғни kz аумағында ұстап отыру үшін сіз жылына
3360 теңге көлемінде төлемақы төлейсіз. Одан ары қарай домен сатып алу процесі, яғни оңай. Енді бұл жерде бірінші сізге, яғни тапсырыс беру үшін осы жеке кабинетке кіру керек, немесе жаңадан келген қолданушы болсаңыз регистрация жасайсыз. Енді бұл жерде регистрация жасау, оның барлығын мен түсіндіріп жатпайын. Бұл жерде әрине және тағы айтып отқандары заңды тұлға немесе жеке тұлға ретінде, немесе жеке кәсіпкер ретінде таңдап, одан соң ары қарай заказды, яғни сіздің тапсырысыңызды осы жерден бересіз. Енді бұны мен сіздерге көрсетпей ақ қояйын, бірақ мен сіздерге көрсететінім, ол менің осы PS компаниясында тіркелген, яғни қосымша домен есімі бар. Ол қазір мен сіздерге жазып көрсетейін. Қарап отсаңыздар, мен қазір PS компаниясының осы сайтына тіркелген қолданушысымын. Яғни менің бұл қосымша бастапқы емес қосымша домен атауын алған және хостингқа да осы компаниямен жұмыс жасаймын. Сондықтан мен осы қазір осы компанияның жеке компания, осы компанияның ұсынған парақшасының жеке парақшамда, яғни өзімнің аккаунтымда отырмын деп айтсам болады. Енді мен сіздерге ары қарай бұл жерден домен сатып алу, доменді тіркеу ол жағын сіздерге осы жерде барлығы толық және анық көрсетілген деп ойлаймын. Оны регистрация, яғни тіркеу барысында өздеріңізде оңай тіркеулеріңіз мүмкіндігіңіз бар. Енді біз доменді ары қарай қалай талқылаймыз? Доменді таңдауда және оны тіркеуде бірнеше қойылатын талаптар немесе нұсқаулар, бір кеңес, ақыл кеңестер бар, сол жайында қарастырайық. Енді доменнің атын таңдау бұрын сізге ең қарастыратын мәселе ол дұрыс домен атын таңдай білу. Яғни қалай? Мысалы, сіз белгілі бір салада қызмет көрсетесіз немесе тауар сатасыз. Яғни осы көрсететін қызметіңізге байланысты доменнің атын таңдау керек. Және де доменнің аты неғұрлым қысқа әрі түсінікті болса, ол сізге бір жағынан өте болашақта көмегі мол болуы мүмкін. Мына жерде біз қарастыратын болсақ, мен қазір өзіміздің компанияның домендік атауы және неге олай таңдалғаны туралы кішкене түсіндірсем, сіздер ары қарай алып кетеді деген ойдамын. Енді бір жағынан қарасаңыздар, біздің сайттың атауы кішкене күрделі болып көрінуі мүмкін, алайда сайттың атауын болашақта енді тағы да бүкіл халыққа, яғни көрермендерге, сіздерге түсінікті болады деген ойламын. Енді қарасаңыздар, біз KZ, яғни бірінші деңгейдегі домен атауы осы Қазақстан Республикасының көлемінде аумағында жұмыс жасайтын болғандықтан осы нүкте KZ деп қабылдап алдық. Енді сіздер әрине com, ru кез келген таңдай білесіздер. Енді Қазақстанда жұмыс жасаған соң KZ таңдауларыңыз әбден мүмкін. Содан соң екінші біздің домендік атау, яғни Алматы. Алматы, яғни Алматы қаласында жұмыс жасаймыз. Сондықтан Алматы қаласының, біздің қаланың аты Алматы қаласы тіркелініп отыр. Енді мұл жерде All IT, яғни IT саласындағы барлық қызметтерді көрсететін компания болғандықтан біз All IT Алматы.кз деп таңдап алдық. Енді сіз таңдаған домен есімі атауы, яғни ол интернет сайтыңыздың атауы оңай жаңағы сіздің қызметіңізге, тауарыңызға байланысты болса, ол Google-да, яғни қазір білесіздер, кез келген тұтынушы Google-дан сіздің компанияңыздың атын іздейді. Сондықтан Google-да сізді табу оңай болады, егер дұрыс таңдалса. Және де мен сіздерге жаңа мынау қай аумақта таңдау жайында түсіндіріп кеттім. Одан соң қызмет саласы да жайында айттым. Енді жалпы домен таңдау, жалпы әр адамның өзінің таңдау құқығында және өзінің алда қойған мақсатына байланысты болады. Сондықтан домен таңдауда ешқандай шектеу жоқ, тек қана өзіңіздің қалауыңыз бойынша таңдалынатыны түсінікті болды.